Одан кейін хадис пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның кеше мен айтқан едім. Мынандай бір сұрақ өткенде қойылған еді ғой, осы жерде сұрақ қойылған еді. Бір кәпір адам бар, дінсіз адам бар, мушрик адам бар, кәпір болған адам, бірақ өмірінде көп жақсылық жасайды. Қанша-қанша адамға баспана береді, қанша-қанша қарны аштардың қарын тойғызады, қанша-қанша жетім жесірдің жағдайын жасайды, қанша-қанша халықтарға су жеткізеді, жер, жаңағыдай үй сап береді, көше сап береді, больница сап береді, анау қанша-қанша жақсы амалдарды жасайды. Бірақ сол тозақта мәңгі қала ма? Қалай ол сондай Алла оның сол істеген нәрсесінің бәрін бағаламайды? Сендердің құдайларың деген бізге қойылатын бір сұрақ бар. Бұл бұзған жауап береміз бұл жерде, бірақ Bugün Peygamberimizin özünü istemiş sonlar seni. An Anas ibn Malik radıyallahu anhu aytat. An Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem qala. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bulay deyip aytdı. İnnel kafira iza amila hasanatan. Eğer de kafir adam bir jaqsa amal jasasa, ut'ima biha ta'matan min ad-dunya. Dünyada özünün armandagan nersesin Allah oğan rızık qılıp beret deydi. Allah Taala ol kafirdin jasagan jaqsılığın elewsiz qaldırmaydı. Просто кәпірден сұрайды, не қалайсың? Не қалайсың? Арманың бар ма? Қандай арманың бар? Сол арманның бәрін дүние оған береді оған дейді. Ва аммал мумин, ал момын болса, фа инналлаха яддахируху леху хасанатихи фил ахира. Оған сый-сияпатын ахиретке алып қояды дейді. Ва юъқибуху ризқан фид дунья аля таатихи. Және осы өмірде тағат құлшылық жасағандығы үшін де ризық несібелерін осы өмірде де береді дейді. Дәл осы хадис имам муслимнің хадис кітабында былай келеді. Инналлаха ла язлиму муминан хасанатан. Аллах тағала бір момын мұсылманның жасаған жақсылығына ешқашан оны жауапсыз қалдырмайды, жақсылықсыз қалдырмайды, зұлымдық қылмайды. Юта биха фид дунья, осы өмірде де береді. Ва юзза биха фил ахира, ахиретте де ықыласы үшін оған сый-сияпат береді дейді. Бірақ ол мұсылман не үшін істеу керек оны? Алла разылығы үшін істеу керек. وأما الكافر أو كافر أدم بوسا وسمر جاكسل جاسابات كان كافر أدم بوسا فيطعم بحسنات ما عمل لله تعالى في الدنيا وسمر دي استيجن جاكسل اختارنن سيسيا باتارن الله تيجا يتكن الله هو أدلت زيمس ونن جاكسل غنا جاكسل قيتر ميتن داي الله بارنن جاكسل غنا جاكسل قيترات براك أول أدمنا سرايد قيختا غلايسن ومر دي غيرك با آخرت دي غيرك با Момын не қыл дейді? Ақыретте керек. Кәпір не дейді? Мен сенің ақыретіңді мойындамаймын, дүниеде керек. Алла субхана ва тааля осы өмірде береді дейді. Хатта иза афта илал ахира, ал енді ол кәфір ақыретке барған кезінде лам якун лаху хасанатун юзза биха, Алланың алдында сыйлық берілетін оған ештеңке болмайды дейді. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламнан келген не екен? Хадис екен. Жалпы түсініктеме. Үш түрлі адам болады. Екі түрлі мұсылман, бір түрлі кәпір. Екі түрлі мұсылман, үшеуі де жақсылық жасап жатыр. Үшеуі де жақсы амал жасап жатыр. Яғни адам, мәселен, бір міскіннің қарын тойғызып жатыр үшеуі де. Бірінші мұсылман міскіннің қарын тойғызып жатыр да, тек Алла сенің разылығың үшін ғана өмірде ештеңе керек емес деп жатыр. Алла Тағала бұған қияметте сауап береді, өмірде керек емес десе де, өмірде де бұған абырой береді. Өйткені Алла абыройсыз қалдырмайды бұндай адамды. Екінші адам мұсылман. Жақсылық жасап жатыр, бірақ ақырет үшін емес, осы өмірдегі пайдасы үшін болып жатыр. Қожа көрсінгі жасап жатыр. Ақыретте бұған ештеңе берілмейді, бірақ өмірде оның қалаған арманына жеткізеді. Үшінші адам кәпір адам. Ол амал жақсылық жасап жатыр, бірақ ақырет жайында мүлдем мойындамайды. Алла Тағала осы өмірде жасаған кәпір, жасаған амалдарының сый-сияпатын армандарына сай осы өмірде береді. Қайсына Аллах зұлымдық қылып жатыр? Ешқайсына. Мынаған да зұлымдық қылып жатқан жоқ. Мынаған да зұлымдық қылып жатқан жоқ. Мынаған да зұлымдық қылып жатқан жоқ. Неге? Өйткені Аллах не мен үшін жақсы істеген жақсы амалыңды қай жерде қалайсың, сол жерде берем деп жатыр. Беріп жатыр ма? Беріп жатыр. Кәпірлерге өмірді беріп жатыр ма? Беріп жатыр. Дүниені беріп жатыр ма? Беріп жатыр. Атаға абыройды беріп жатыр ма? Беріп жатыр. Мансапты, бүкіл власті, бүкіл биліктің бәрін беріп жатыр, беріп жатыр. Ертең қияметте олар Алланың алдынан барған кезде ешнәрсе ала алмауы Алланың әділетсіздігінен емес, өздерінің зұлымдығынан, өздерінің таңдамағандығынан.
Дәл осыған біз мысал айтқанбыз. Мәселен, дәл осы жерде құптан намазында орталық мешітке барған әрбір адамға 10 мың доллардан беріп жатыр деді. Бәкең тұрды, жүгіріп кетіп қалды сразу. Бәкең ақша қызғады ғой кішкене, жүгіріп кетіп қалды сразу. Барды да 10 мың долларды алды. Сол кезде мен сияқты біреу бүйтіп отырды да, жынсың ба, 10 мың доллар орталық мешітке береме? Қанша адам бар, бермейді, әшін прикол үшін айтып жатыр деді. Сөйтті, бәкең 10 мың долларды көтеріп келді мына жерге. Ертесің таң намазына келді, көтеріп кел. Кеше мен барғанда құптан намаз 10 мың доллар берді маған деді. Сөйтіп мен ертесі күні барамда, маған барамда оған ше. Сөйтіп оған айтам, маған 10 мың доллар бер деймін. Ол айтады, "Неге құптанға келмедің?" дейді. "Қазір бересіз ғой," дедім. Бермейді. Сөйтіп мен оған қапа бола аламын ба? "Сен маған бермейсің, сен бәкеңе бердің, маған бермедің." Қапа болуға хаққым бар ма менің? Жоқ, неге? Өйткені кешегі уақытта барған жоқпын. Дәл сол сияқты. Ертең қияметте кәпірлер Алланың алдына барған кезде, Алла оларға жәннатты бермесе, олардың Алладан оны сұрауға хаққысы жоқ. Неге? Өйткені жәннатты бұл өмірде ұсынды, алмады. Дүние керек деді, дүниені берді, берді. Алла әділдік жасап жатқан жоқ. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан хадис екен.